Абайлаңыз, ғаламтордағы алаяқтар өршіп барады. Енді тауарды сатып алу емес, сатудың өзі қауіпті. Алдаудың тың тәсіліне көшкен айлакерлер интернет хабарламаға тауарларын қойған адамдарға тыныштық берер емес. Аламыз, жеке есепшотыңызға ақша аударамыз дейді де, керісінше есеп картасындағы бұрыннан бар ақшаны өздерін аударып алады. Өткен жылғы статистикаға сәйкес алаяқтардың бұл түрі еліміздегі жалпы қылмыстың 9% құрап отыр. Айдын есімді мына азамат 2 ай бұрын бейне камерасын сатуға қойған. Қызығушылық танытқандар көп болғанымен нақты тұтынушысы табылмаған. Кенеттен алдын ала ақша жібергісі келетін жомарт алушы пайда болыпты. Мәліметтер сұрай бастады, жеке бас мәліметтері. Одан кейін мен өзімде ой туындады, не себепті деп. Кейіннен сол картама шабуыл жасалғанын білді, қайта ішінде ақша болмай ешқандай зардап шеккен жоқпыз. Оңай олжа тапқысы келетіндердің айласы сан алуан. Сатып алам, сатам деп те алдайды тіпті. Жеке куәлік нөмірі арқылы онлайн несие рәсімдеп алғандары да бар екен. Әлеуметтік желідегі мына жазбалар соның дәлелі. Жуырда менің танысымды дәл осылай алдады. Алматы қаласынан хабарласып, тракторларыңызды сатып аламын деген. Картаның кодын біліп алып, 380 мың теңгені өздеріне аударып алған. Менің туысым да осы қақпанға түсті. Банк картасында ақша болмағасын алаяқтар құжатты пайдаланып, бір емес екі онлайн несие рәсімдеп алған. Алаяқтың тағы бір түрі бар. Жарнамаға әдемі пәтер немесе көлікті арзан бағаға қояды да, өзіміз шетелдеміз, нақты алушыға ғана келеміз деп жазады. Содан қызығушылық танытқандарға алдын ала төлем жібер дейді. Ақша аударған соң байланысын өшіріп жоқ болып кетеді. Алматы қаласы, Астана қаласы, оңтүстік Қазақстан, Қарағанды, тағы басқа қалаларда өнерлерде көп орын алып отыр. Ал ол алаяқты қылмыстарды алдын алу болдырмау үшін біздер 5 мыңнан астам әлеуметтік жүйелерге алаяқтық тәсілдерін қалай болып жатқан, қалай істеліп жатқан жағдай туралы хабарламалар айтып көрсеткенбіз. Банк қызметкерлерінің айтуынша, мұндай айлакерлер адамның аңғалдығын пайдаланады. Егер ол есеп картасындағы келесі мәліметтерді біліп алса, интернет банкинг арқылы ақша аудару процесі өте оңай. Егер сіздің карточкаңыздың номерін білсе, оның жарамдылық мерзімін білсе, CV-кодын білсе, ол адам сіздің шотыңыздан ақшаны өзіне аударып алуы мүмкін. Алданып қалған жағдайда карточканың иесі банкке телефон шалып, банк қызметкерлерінің көмегіне жүгіну керек. Ішкі істер министрлігі мамандарының айтуынша, виртуалды әлемді қол шоқпарына айналдырған алаяқтар шетелде жүріп те хабарласуы мүмкін. Олардың болмысы бөлек. Алдымен сенімге кіреді, сыпайы сөйлеседі. Әзірге интернетті игі мақсатқа емес, арам айласы үшін пайдаланып жүргендердің нақты санын ешкім дөп басып айта алмайды. Ал қылмысы әшкерленген жағдайда күдікті 10 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ғаламторды ашсаңыз болғаны, хабарландыру саны самсап тұр. Мәселен, бір ғана Ойлекстің өзінде 2 миллионнан астам жария бар, яғни 2 миллионнан астам адам тауарын сатуға қойған. Біз дәл қазір осылардың біріне хабарласып, есеп картасы туралы мәліметті сұрап көретін боламыз. Алданып қала ма, жоқ әлде амалын таба ма, оны сынақ барысында көреміз. Алло, сәлеметсіз бе? Сіз телефон сатады екенсіз, иә? Иә. Осы телефоныңыз маған ұнап тұр негізінен. Сатылып кетпес үшін сізге алдын ала төлемді аударып қойсам деп едім. А, соны көргенде соған қалай аласыз? Жоқ, мен бұл телефонның сырын бұрыннан білемін. Мен бұл телефонды ұстап көргенмін. Сіз есеп картаңызды маған жібере қойсаңыз, мен сізге алдын ала ақша аударып қойсам. Жарайды, жазып алыңыз, иә? 0035. Мінекей көрдіңіздер, есеп картасы туралы қаншама мәліметті қасқағым сәтте қолыма түсірдім. Айлакерлер сіздерді дәл осылай сан соқтыруы мүмкін, сондықтан сақ болыңыздар. Раушан Сайлауқызы, Айқын Дәлел, Қазақстан ұлттық телеарнасы.